Кәсіби мемлекеттік аппаратты қалыптастыру бағытында құрылған жаңа модель білікті мамандарды тең дәрежеде іріктеуге мүмкіндік берді. Яғни өз ісін жетік білетін жастар ғана мемлекеттік қызметке алынады. Кәсіби деңгейін көрсеткендердің міндетті түрде мансабы меритократия принциптері бойынша жоғарылайды. Экономикалық білімі бар қызылордалық Айдос Пайзуллаев бір жылдай қоғамдық жұмыстармен айналысып көрді. Одан бөлек мемлекеттік мекемелерде штаттан тыста қызмет атқарды. Енді міне жуырда ғана Айдос қала әкімі аппаратының ұйымдастыру инспекторлық бөлімі бас маман болып тағайындалды. Жас қызметкер ұжымға тез үйреніп, тікелей жұмысын игеріп әкетуге тәлімгерлердің көмегі зор екендігін айтады. Бұл да саланы реформалау барысында енгізілген жағымды жаңашылдықтардың бірі дейді. Бұрын тестілеу бойынша шекті мән 8 балды құраса, қазіргі кезде әр заң бойынша 5 балдан кем емес жинау қажет. Мұның өзі жастарға, мемлекеттік қызметке орналасуға, ынтасы бар азаматтарға үлкен көмек. Тағайындалғаннан кейін маған 3 ай сынақ мерзімі белгіленіп, өз тәжірибесімен бөлісіп, қызметтің қыр-сырын үйрету үшін мекемедегі тәжірибесі мол маман тәлімгер болып бекітілді. Жалпы мен өзім осы мемлекеттік қызметке келгеніме өте қуаныштымын. Себебі мемлекеттік қызметті өзіңнің біліміңді көрсетуге, еліме адал қызмет етуге, ел дамуына өз үлесіңді қосуға мол мүмкіндіктер бар.